сондай мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев қазақ тілі қоғамының президенті ұлттық құрылтайдың мүшесі рауан кенжеханұлын қабылдады кездесу барысында мемлекеттік тілді нығайту ісіндегі өзекті мәселелер талқыланды президент қазақ тілін одан әрі дамыту тақырыбы әрғашын мемлекеттік саясаттың маңызды бағыты болып қала беретінін айтты ең алдымен қазақ тілінің қолданыс аясын арттыруға бағытталған практикалық жұмыстарға басымдық беру жөн деді бұдан бөлек президент қасым жомарт тоқаев қазақ тілі мемлекеттік тілді ғылым мен техника тіліне аудару бағытында жұмыс жүргізуге шақырды өз кезегінде рауан кенжеханұлы қордың бастамасы мен жүзіге асырылған жобалар мен алдағы жоспары жайында мәлімет берді біз алдағы уақытта тіл оқушыларға тілді меңгеремін деушілерге қажетті мазмұн мен әдістемені одан кейін қазақ сөйлейтін ортаның өз тілінің аясында тұлға ретінде де маман ретінде де жетіліп дамуына қажетті мазмұнды көбейтуге одан кейін өзіміздің қазақстандағы осы өз саладағы мамандардың күшімен қазақ тілінде сөйлеуге жазуға және ол тілде жұмыс істеуге қажетті технологиялық шешімдерді көбейтуге ұсыныс бердік президент оларға қолдау білдірді